көзіңді емдеймін. Ертеде қожық деген бай болыпты. Ол талайларға дүре соғып, қорлық көрсетеді. Бір күні осы байдың ауылына құрыш деген қу келеді. Байдың оң көзі соқыр екенін байқаған құрыш көзінің оң көзін қысып соқыр болып алады. «Ассалаумағалейкум, байеке!» деп қос қолын ұсынады. «Әлкимсалам, қай ауылдан келесің? Қайда барасың?» дейді бай. «Ой, байеке, қайдан келесің, қайда барасың деп қайтесің? Одан да бері таман жақында. Сен де, мен де соқыр екенбіз. Көп сөзді қойып, көзімізді ашайық». «Ей, қалай ашасың? Ондайға ебін болса тезірек аша көр. Не көрсем де тынбайын» деп бай көлбен қалады. Құрыш солқыл дақ бір шыбықты кесіп алады да байға: «Ал, байеке, арқанды маған қаратып қойып жат. Мен мына шыбықпен 2-3 рет соққанда ақ көзін шайдай ашылады». Қожық бай бұған сені кіремей: «Алдымен өзің жат, мен соғайын, сонда сенің көзің ашылса, мені соқ». «Мақұл, жатсам жатайын» деп құрыш жейдесін түртіп жата кетеді. Бай шыбықты алып 1-2 рет сермеп үлгермей-ақ құрыштың көзі ашылады. Атып тұрып: «Ой, қолымнан айналайын, байеке, рахмет. Көзім шайдай ашылды ғой» дейді өбектеп. «Енді мені соқыр деп еріндері жыбырлап жүрген сұмырайларға барайын». Құрыш қасында байлаулы тұрған атына қарай беттейді. Сол заманда бай: «Әй, өзіңнің көзіңді ашып алдың. Алды артына қарамай қайда барасың? Кел бері ұр мені. Менің де көзім ашылсын» деп құрышқа жармасып жалбарынады да солқылдақ көк шыбықты қолына ұстатады. Қожық бай жейдесін түріп жіберіп, арқасын жалаңаштайды. Құрыштың алдына көлденең тосып жата кетеді. Құрыш аспай-саспай малдасын құрып отырады да солқылдақ көк шыбықты жалаңаш арқаға шып-шып еткізіп салмақтап тұрып суға бастайды. Соқырлығына намыстанып жүрген бай: «Қайтсем де шыдайын, көзім ашылып қалса» деген үмітпен тілін тістеп жата береді. Бірақ соқыр көзі ашылмайды. Арқасы көгала қойдай болып білеуініп қанталап кетеді. Істің мән-жайын пайымдамай алмай таяқ жеп әбден сілікпесі шығып мен зем болған бай: «Қанша шыбық соқсан да көзімнің ашылмағаны қалай?» дейді ыңырана зарлап. Сонда құрыш: «Дүниеге қонған қу, зұлымдық жасаған залым адамның көзі өмір бақи су қараңғы болып өтпек қой» деді де атына мініп жүріп кете береді.